Так, ема. Так. Не салсам болады екен? Бүгіндікке менде зат жоқ. Так. Е, маған оружие керек болып жүр. Маған да оружие керек болып жүр. Үйге ұры тосып жүр. Иә. Так, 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 так. Достар, осы жақтан видеоны бастап жіберейін. Йоу, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Аян. Достар, қалдарың қалай? Менде бәрі жақсы. В общем, достар, бүгін біз мен Стивтің скиніндемін. В общем, достар, қалай десем болады? Мен бүгін, так, былай қарай барып айтайын. Оружие сататын магазин ашам. Себебі бұл оружие деген жительдерге қатты керек болып жүрген екен. Сондықтан да маған содан көп пайда түсуі мүмкін әбден. Сондықтан да мен сондай магазин ашатын боламын, достар. Пока. Так, қай жаққа салсам болады? Осы жаққа салсам. Так, маған блок керек. Осы блоктарды алып қояйын. Пока осылай болады, пока. Так, осылайынан. Ема. Так. Келесі жолы ресторан салсам да мүмкін енді. Оны көре жатамыз. Бізге әзірге осыны салу керек. Бұны онсыз да шетелдер қарап жатыр. Е, Аян, не салып жатырсың? Ей, кейін көресіңдер ғой. Пока, достар. Тез салып болғаннан кейін видеоны жалғастырайын. Достар, мен салып болдым. Так. Енді осы жаққа оружиялар қоямын. Так, мен оружиялар қоям. Оружиялар қоямын. Так, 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 так. Так. Осы жақта бар еді ғой. Аха. Осыны аламыз. Сосын так. Асқа, аха. Осы жақтан бір ашық сөздің револьверін сатпаймын мен. 1.92-ні. Басқа қандай пистолет? Бізге тек пистолет қана қоюға не бар, рұқсат бар. Сосын так, пока осы екеуі жағында тұрады. Мына жақта осылайынан, осылайынан. Өзім жаңа ғана істеп болдым. Не болдым, так. Мәссаған, болатын. Осындай еді. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Е, Аян, қару жарақ сататын магазин ашып жатырсың ба? Мәссаған, осыларды жеп қойма. Я, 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 я. Достар, видео ұнаса, лайк басып каналға жазып кетің. Короче. Мәссаған. Бака сандықтарға саламыз ау. Сандықтар қайда? Сандық. Сундуктар, сундуктар, сундуктар осы жақта. Сундук, сундуктар қайда? А, мына жақта ма? Сундуктар. Жақсы. Сундуктарға сақ қояйық. Пока осылар жетіп қалады. Біреуін сындырып қоямыз. Не қылдым? Так, достар. Каналға жазылып кеттің, достар. Келесі жолы қандай видео түсірейін деген секілді комментарий жазып кеттің, тіркелің, лайк басың. Короче, мен өз үйімде не істесем болады? Так, мен өзімнің револьверімді алып қояйыншы. Осылай қарай револьверімді алып қояйын. Так, мәссаған. Мә, дауысы деген апа, зор ғой, аппақ қой, метеорит қой. Так. Үйге қарай тез-тез барайын. Достар, комментарий жазып, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Тез-тез 25 подписчикке жетейік, достар. Я, алдында Нурик зомбиге айнала бастағаннан кейін, зелье жасап, сосын қайтадан Нурикті өз қалпына келтірген болатынбыз. Так, достар, осымен видеоны аяқтаймыз, достар. Сау болыңыздар.